Қызылордада көпшіліктің көз алдында болған атыс кезінде жараланған 18 жастағы студент ауруханада ота үстінде ажал құшты. Марқұмның жақындары көше ортасында қан жоса болып жатқан адамды айнала қоршап алған полицейлер дер кезінде жәрдем бермеді дейді. Ал болған жағдайдың жай жапсарын ішкі істер департаментіндегілер мүлдем айтпады. Күні кеше тапа-тал түсте орталық көшеде атылған оқ бүтін қаланың жұртын дүл сілкіндірген еді. Сабаққа кеткен студент ұлдарының оқ тиіп көшеде жәрдемсіз жатқан бейтаныс адамның қоңырауынан естігенде бұл әулеттің төбесінен жай түскендей болыпты. Марқұм Азамат Базылдың ағасы тапа-тал түсте келген суық хабарға сенбей оқиға орнына алып шығып өзі барған. Ол оқ тиіп көшенің ортасында жатқан інісін қоршаған полицейлер мен жүргіншілерді көргенде өз көзіме өзім сенбедім дейді. Жерде жатқан азаматты қоршап тұрған бір топ адам жедел жәрдем шақырып көмек көрсетуге құлықсыз болды деп қынжылады марқұмның ағасы. Жолдың қақ ортасында жатыр, қансырап, айналасы толған милиция, халық, бәрі қарап тұр. Скорый шақырсай деймін, келмейді ешқайсысы. Жолды ашып берсеңдерші деп жалынды. Жығылғанға жұдырық болғандай азаматқа оқ тиіп, қансырап жатқанда қалаға құрметті қонақ келеді деп орталық көшелердің барлығын тәртіп сақшылары жауып тастапты дейді марқұмның ағасы. Сондықтан ақ халаттылар уақытылы келіп жәрдем бере алмай өрімдей жас жігіттен айырылып қалдық деп отбасы қан жұтып отыр. Ал дәрігерлер 18 жастағы азамат ауыр жарақаттанғандықтан 3 сағат бойы жүргізілген ота сәтсіз аяқталды дейді. Дәрігерлер баланың өмірін аман алып қалуға бар күш жігерін салды дегенменен де тиген оқтың нәтижесінде баланың ішкі ағзаларының барлығы бүлінгендігі анықталды. Оқиға болған көшені әшейінде қалт жібермей бейне бақылаумен қарап отыратын полицейлер бүгінде күдіктілерді ұстап, оларға тергеу жүргізіп жатырмыз дегеннен басқа ақпарат бермей отыр. Тіпті күдіктінің көпшіліктің көзінше қолына ашықтан-ашық қару ұстап, жас баланы қуып жүріп оғататындай не себеп болғанына да жауап ала алмадық. Ал кинодан ғана көретін көріністі көз алдарынан өткізген сол маңдағы куәгерлер оқиғадан әлі де өздеріне келе қоймапты. Дауыс естіліп, мылтықтың дауысы. Қарасам, топырлаған балдар жүгіріп өтті. Осы оқиға күні кеше түскі сағат 15:00 шамасында орталық көшеде болған еді. Қолына қару ұстанған жас жігіттің екі адамды қуып жүріп оғатқаны видеоға түсіріліп, елді біраз дүрліктірген болатын. Ал атылған оқтан ажал құшқан медициналық колледждің 3-ші курс студентінің денесі ертең жер қойнына тапсырылады. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда облысы.